Sarıағаш аудандағы әкімшілік сотының алдында бірнеше күннен бері осындай ұзын сонар кезек. Бұлардың көбі Жібек жолы шекара бекетінде Қазақстанда заңсыз жүрген деген айыппен ұсталған еңбек мигранттары. Ауылда жұмыс жоқ болғандықтан шекара асып нәпақа тауып жүрміз деген жұрт бірден айыппұл салып еліне депортацияламауды сұрайды. Тәжікстаннан Қазақстанға тиісті мерзімнен 2 күн бұрын кіргем, яғни 15 тамызда кіруім керек еді, бірақ мен 13 тамызда келдім. Содан 3 айға қонақ визасын рәсімдеттім. Есептеп қарасақ, 10-11-ге дейін уақытым бар еді. ЖСН бар, құжаттарым қолымда, неге екенін білмеймін, осында шақырды. Енді депортацияламақ. Оған келіспеймін, бәрі заң аясында болуға тиіс. Шекарашылар құжаттарымды қарап, тексерген де жоқ. Какой причина ещё? Мне даже не смотрели на мои документы. Штрафы бар екен 90 000 теңге деді. Штрафы бар екен 90 000 теңге, оны төлейтін адамдар бар, төлей алмайтын адамдар бар. Депортация қаламыз дейді. Біз бұл жаққа жаман қылықтарымызбен келгеніміз жоқ. Ұрлық істегеніміз жоқ, қылмыс істегеніміз жоқ. Бұл жақта керісінше Қазақстан халқына көмектесіп жатырмыз. Мен өзім повармын. Бұл жақта фермада істегендер бар. Абиода фермада істегендер бар. Сарыағаш аудандық әкімшілік соты маңына жиналғандар саны сағат сайын артып жатыр. Арасында әйелдер мен балалар да бар. Мигранттар сот істі баяу қарап жатқаны шағынды. Күнде ішіп жем алуға, пәтер жалдауға көбінің жағдайы жоқ. 3 күннен бері нәубат күтіп тұрып, пандельный демалыш. Демалыш күні өткен пандельный сұрайды дейді, мана сағат 12 болай депті. Сұраған жоқ. Жұма қылышымыз керек, инвалид адамлар. Мен мехманға келдім қонаққа. Шақалағымға қарашқа. Не бар алып олдым. Сұға қат жүгеніміз ек, шай іштік, ман едік. Квартирантына бар екен кен? Шөлі, мәжбүр етіміз кен? Күчеде етіміз кен? Асан опер. Мейтанге, пұлымыз босай, болмасай етіміз кен? Мәжбүр. А бүгін шықады ма енді? Бүгін Аллах. Гүвақ ән шықса керек. Бүгін шықады, үмет күп тұрымыз. Мигранттардың көбі Қазақстанда заңсыз жүргенін мойындайды, бірақ жағдайдың ушығуы құжат рәсімдеудің машақатынан дейді. Құрметті Қазақстан президенті, сізден біз жәрдем сұраймыз. Мына соттың алдында 500-ге жақын адам 4 күннен бері жатыр, бала-шағасының қасына бара алмай жатыр, бәрін депортациялаймақшы. Бір мәрте бізді кешіріңіз, кешіріңіз. Бір мәрте бізді бір кешірің, ілтимас бір кешірің. Сарыағаш аудандық соты күніне кемі 100 еңбек мигрантының ісін қарайды. Кейде көрсеткіш есеге артқан жағдайларда болған. Сот төрағасы кезек әсіресе дүйсенбіде көбейеді дейді. Өзбекстан Республикасының азаматтары Қазақстанға бір ай 30 тәулік жүруге құқықтар берілген. Сол мерзімді 10 тәулікке асырса, уже жаңағы 517-нің 4-ші бөлігімен сотқа істер жіберіледі. Бізде енді сотымыз жақын жерде Өзбекстан Республикасының астанасы Ташкент қаласы тұрғанынан, шекара жақын жерде болғанынан кейін істердің көбісі бізде қаралады, бұндай істер. Өйткені олар енді қазір күз ауасы жұмыс істеп үйге қайтатындар бар көп. Күнде орта есеппен алғанда күнде 100 істерге дейін барып қалады. Сотта үш судья бәрі соны қараймыз. Адамдар неге көбейіп кетті деп сұрақ қойсаңыздар, ол сенбі, жексенбі күндері, демалыс күндері, мереке күндері сотымыз жұмыс істемейді, сондықтан адамдар жиналып қалады. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 517-ші бабының 4-ші бөлігімен кінәлі танылсын, оған Қазақстан Республикасының шегінің әкімшілік жолымен шығару жүйелі түріндегі әкімшілік жаза қолданылсын. Қайыповтың айтуынша, былтырғымен салыстырғанда мигранттарға қатысты сотқа түскен істің саны күрт көбейген. Мәселен, 2023 жылы мұндай 15 мың іс қаралса, биылғы 10 айда Қазақстанға жұмыс істеуге келіп, тіркеуге тұрмаған 17 мыңға жоқ шетелдік азамат істі болып, айыппұлға кесілген не депортацияланған. Бұдан бөлек көрші жатқан Келес және Қазығұрт ауданындағы әкімшілік соттар қараған іс 10 мыңға жеткен.
Мындай жағдай былтыр да болған. Ол кезде де Сарағаш аудандық әкімшілік сотының маңына жүздеген мигрант жиналып, әуре сарсанға түскен. Сотқа күніне 200, кей күндері 800 адамның ісі келіп, тіркеуге үлгермеген еді. Сол кезде облыстық сот мигранттарға қатысты істерді Қазығұрт және Келес аудандық сотына бөліп, жағдайды ушықтырмай, барынша реттеуге тырысқан. Әсемгүл Мұхитқызы, Дилара Иса, Кенжетай Ақсейітов, Азаттық.